Оралдық қос полицей өзіне қол жұмсамақшы болған жасөспірім қызды құтқарып қалды. Жас өмірдің қыршынан қиылуына жол бермеген Нұрболат Смағұл мен Нұржан Гумиров мұны ерлікке баламайды, тек азаматтық борышымыз деп санайды. Ал оқиға куәгерлері болса, қайғылы жағдайдың алдын алған азаматтарға дән риза. Әдеттегі жұмыс күндерінің бірі, тәртіп сақшылары Нұрболат Смағұл мен Нұржан Гумиров қызметтік міндеттерін атқарып жүрген. Кенет кезекші бөлімнен жедел шақырту жетті. 17 жастағы бойжеткен Еуразия даңғылындағы көпқабатты үйлердің бірінің шатырынан секірмек болған. Оқиға орнына жеткен екеуі бірден қызды құтқаруға кіріседі. Сол күні жаңбыр болғандықтан кішкене шипырды бәрі тайғақ болды. Алайда оған қарамастан қызға сұрақ қойып, яғни алаңдату мақсатында, өзімізбен сөйлестіру мақсатында сұрақтар қойғанбыз. Алайда қыз бала ол сұрақтарымызға жауап бермеді, яғни шатырдың шетінде отырып жылай берді. Сол сонымен қызға алаңдата отырып жақындай түсіп құтқарып алдық. Серіктесім Гумиров Нұржан екеуміз. Сындарлы сәтте сауатты іс-қимыл жасай білуде маңызды. Сол күні тағдыры қыл үстінде тұрған қыздың ғана емес, полиция қызметкерлерінің өмір ішінде алаңдатып дейді оқиға куәгерлері. Ол прям конкретно өзі прям өлер еді. Қолындағы телефон да жерге түсіп, вот так, прям кеткісі келді. Мында төменде оны қызды отвлекать етіп сөйлескенде олар крышаға жоғарыға көтерді. Самый главный опасность, сол күні жаңбыр болды, скользко болды. Вот поэтому мына жігіттер вообще құдай сақтаған оларды. Ол жерде біреуміздің апамыз, сіңіліміз, ініміз дегендей, ол барлығы бір мемлекет болғандықтан біз әрдайым тек қана көмектесуге, көмек қолын созуға дайын болу керекпіз. Ол ешқандай ерлік деп санамаймын, ол жалпы біздің міндетіміз. Дегенмен облыстық полиция департаментінің басшылығы өжет полицейлердің әрекеті марапатқа лайық деген пікірде. Айта кету керек, құқық қорғау қызметкерлерінің әлеуметтік жағдайын жақсартуға да көңіл бөлініп отыр. Саланы реформалау аясында шілдеден бастап саптық бөлімшелер қызметкерлерінің жалақысы 65, ал жедел тергеу бөлімшесі қызметкерлерінің жалақысы 55%-ке өспек. Сонымен бірге учаскелік инспекторлардың еңбекақысы да 25%-ке ұлғайды. Облыс бойынша 600 полиция қызметкері баспанаға зәру. Осы олқылықтың орнын толтыру мақсатында келешекте жас мамандар үшін баспана салу көзделіп отыр. Талғат Серікқалиұлы, Руслан Ғазизов, Қанат Махмұтов, Орал, Хабар 24.